Сирияның Идлиб қаласының маңындағы келімсектер лагеріне әуеден жасалған соққыдан кем дегенде 28 адам құрбан болды. Арасында әйелдер мен балалар да бар. Ондаған адам жарақаттанған. Елді мекен Ән-Нусра майданы тобының бақылауында. Құрбан болғандар саны артуы мүмкін. Әуеден жасалған соққының жауапкершілігін әзірге ешкім мойнына алмады. Шолушылар Сирияның бұл аумағын үкіметтік авиация да, Ресейдің әскери әуе күштері де, ақш пен коалиция ұшақтары да бақылап жүретіндігін айтады. Боливияда жолаушылар автобусы құздан құлап 12 адам қаза тапты, тағы 30 адам жарақаттанған. Бұл жөнде Эль-Дебер газетіне сілтеме жасап 24 KZ хабарлайды. Оқиға Санта-Крус қаласынан 240 шақырымдағы Кумарапы орталығының маңында болған. Әзірге апаттың себебі анықталған жоқ. Оқиға орында құтқару жұмыстарымен айналысып жатқан өрт сөндірушілер мен тәртіп сақшылары құрбандар саны әлі де артуы мүмкін дейді. Себебі автобус ішінде қамалып қалған адамдардың мәйіттері әлі де бар. Германияның майындағы Франкфурт қаласында белгісіз біреулер көліктен оқ атып, үш адамды жаралады. Оның екеуінің жағдайы ауыр. Полицияның хабарлауынша, оқ жүріп бара жатқан көліктен атылған. Куәгерлердің айтуынша, қаланың басты полиция учаскесі маңында 10-ға жуық рет оқ атылған. Қылмыскерлер туралы нақты ақпарат жоқ. Оқиғаға жергілікті криминалдық топтың қатысы бар болуы мүмкін. Оқиға орнын полиция қоршауға алды. Өзбекстанда лай көшкіні жүріп 5 адам ажал құшты. Табиғи апат Наманган облысындағы таулы қыратты Камчига су маңында болған. Жергілікті төтенше жағдайлар қызметінің хабарлауынша лай көшкінің аумағы 13 мың текше метрден асады. Табиғат апатынан Ташкент-Ош тас жолы бүлінген, онда кетіп бара жатқан 2 көлікті лай басып қалған. Тағы 6 адам қауіпсіз аймаққа қашып үлгерген. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев жер туралы кодекске енгізілген өзгерістерге мораторий жариялады деп хабарлайды Ақорданың баспасөз қызметі. Қабылданған заңның тетіктері мен нормалары жұртшылықты кеңінен қатыстыру арқылы талқыланбады, сондықтан көп жағдайда халықтың алаңдауы дұрыс. Егер қазақстандықтар қабылданған шешімге сенбейтін болса, демек бұл дұрыс емес деген сөз. Өйткені бұл өзгерістер халық үшін жасалып жатыр. Қоғамда жерді жалға алу жөніндегі бірқатар заңнамалық нормаларға қатысты күмән туған ескеру маңызды, деді Нұрсұлтан Назарбаев. Осыған байланысты Қазақстан президенті жер кодексінің қоғамдық резонанс тудырған бірқатар нормаларына 2017 жылға дейін тоқтау салды. Ақордада өткен кеңеске парламент палаталарының төрағалары, премьер-министр, президент әкімшілігінің басшысы, үкімет мүшелері мен мемлекеттік органдардың басшылары қатысты. Сондай-ақ мемлекет басшысы жер кодексіне енгізілген өзгерістерге қатысты үкімет жанынан комиссия құру тапсырды. Комиссия мемлекеттік және қоғамдық органдармен бірігіп жер кодексіндегі даулы мәселелерге қатысты ұстанымдарды айқындап, парламентке ұсыныс тастайды. Ақордада мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың төрағалығымен өткен кеңесте Қазақстан Республикасы ұлттық экономика министрі Ерболат Досаев отставкаға кету жөнінде өтініш берді. Өз кезегінде елбасы ұлттық экономика министрінің өтінішін қабылдады. Ал ұлттық экономика вице-министрі Қайырбек Өскенбаев қызметінен босатылды. Бұл туралы Қазақпарат хабарлайды. Президент Нұрсұлтан Назарбаев ауыл шаруашылығы министрлігі мен ұлттық экономика министрлігі жер кодексіне енгізілген өзгерістер жөнінде өз ұстанымдарын халыққа дұрыс түсіндірді жоқ деп мәлім етті. Осыған орай ауыл шаруашылығы министрі Асылжан Мамытбековке соңғы ескерту жасалды. Осыдан 71 жыл бұрын берілуі тиіс Қызыл Жұлдыз орден иесін тапты. Ұлы Отан соғысының ардагері Минаш Садуовке бұл орден 1945 жылы 3 күнде 16 немісті тұтқындап 11-нің көзін жойған үшін берілген. Алайда Қызыл Жұлдыз ордені туралы бұған дейін ешкім білмеген. Тек былтыр Минаш ақсақалдың немересі атасының ерлігі туралы ақпаратты ғаламтор арқылы іздеп тапқан. Ақтөбеге арнайы келген Ресей Федерациясының Орал қаласындағы бас консулдығының хатшысы Артем Максимов орденді 93 жастағы қарияның өз қолына тапсырды. Жыл басынан бері облыстық бюджет 54 миллиард теңгеден астам қаржымен толықты. Бұл өткен жылдың 1-ші 90-мен салыстырғанда 113% құрайды. Ал республикалық бюджетке 33 миллиард теңге түсім түсті. Облыстық мемлекеттік кірістер департаменті көлеңкелі айналымды қысқарту, қосымша резерв көздерін анықтау нәтижесінде 2 миллиардқа жуық теңгемен қазына қарысын толықтырды. Бұл туралы облыстық мемлекеттік кірістер департаментінің басшысы Талғат Мамаев баспасөз мәслихатында мәлімдеді. Оның айтуынша, облыс орталығы мен аудандарды салық мөлшері сол күйі сақталған. Қаламызға сапармен келген Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаттары аудандарды аралап, халыққа мәңгілік ел идеясын түсіндіруге кірісті. Депутат Сауытбек Абдрахманов облыс әкімі Бердібек Сапарбаевпен бірге Тахауи Ахтанов атындағы облыстық драма театрында ақтөбеліктермен жүздесті. Қазіргі таңда жалақы, жәрдемақы, зейнетақы, шәкіртақыдан ешқандай мәселе жоқ.
бюджеттік мекемелер жөнінен. Ал енді мынау кәсіп орында, мынау кәсіпкерлік жағынан ол жерден енді бізде бір үлкен қарыз жоқ. Барлық қарыздың көлемі 38 миллион теңге. Оменен біздің тиісті прокуратура, ішкі істер департаментінен басқа да тексеру органдарынан құрылған жұмысшы тобы жұмыс істеп жатыр. Біз үшін дағдарыс кезіндегі ең үлкен міндет ол халықты жұмыспенен қамтамасыз ету. Номер 6-шы қалалық емхана Ұлы Отан соғысы ардагерлерін қабылдады. Ашық есік күні дәрігерлер тіркеуде тұрған 80-нен астам қарттың қан қысымын өлшеп, қандағы қант және холестерин деңгейін анықтады. Ультрадыбысты зерттеу жүргізіп, жүрек соғысын тексерді. Көз дәрігерінің арнайы бақылауында жүрген 20 ардагерге тегін көзілдіріктер берілді. Облыстық денсаулық сақтау басқармасының басшысы Әсет Қалиевтің айтуынша, өңірімізде 123 Ұлы Отан соғысының ардагері тұрады. Олардың жартысынан көбі осы номер 6-шы қалалық емханада тіркелген. Келген. Барлығы да тегін медициналық тексеру дәрі-дәрмекпен қамтылған. Ақпараттар легі осы, өзгеде жаңалықтарды www.rika.tv.kz сайтынан оқып біле аласыздар.